Hi, сәлеметсіздер ме? Бүгін біз сіздермен ағылшын тілінде зат есімнің көпше түрін жасауды үйренеміз. Зат есімнің көпше түрін жасау үшін біз ағылшын тілінде зат есімге s жалғауын жалғайтынбыз. Мысалы, cats, flowers, birds. Бірақ кейбір жағдайларда біз тек қана s-ті жалғамаймыз, одан да басқа жалғаулар жалғайды екенбіз. Бірінші жағдай: егер зат есім келесі дыбыстарға аяқталса, ол дыбыстар ss, яғни double s, sh, ch, x және o. Осы дыбыстарға аяқталған зат есімдерге біз s емес, es жалғаймыз. Мысалы, glasses, dishes, peaches, boxes, buses. Егер зат есім f немесе fi дыбыстарына аяқталса, біздің f-мыз v дыбысына айналып кетеді және қосамыз оған es деген жалғау. Сонда бізде vs деген жалғау шығады. Мысалы, leaf, leaves, knife, knives, wolf, wolves. Егер зат есім бізде y дыбысына аяқталса, біз оған екі түрлі жалғау жалғай аламыз. Ол жерде y дауысты ма, немесе дауыссыз ба, осыған қараймыз. Мысалы, family. Бұл жерде l дауыссыз, y дауысты, family. Y дауысты болса, біз y-ды I дыбысына айналдырып жібереміз және оған es жалғауын жалғаймыз. Сонда IES шығады. Family, families. Екінші жағдай y дауыссыз. Егер y-ның алдында дауысты дыбыс тұрса, y бізде дауыссыз деген сөз. Monkey, monkeys. Boy, boys. Бұл жерде де ережеге мүлдем бағынбайтын сөздер бар. Мысалы, man. Man, ер адам. Man, ер адамдар. Woman, әйел адам. Women, әйел адамдар. Foot, аяқ. Feet, аяқтар. Tooth, тіс. Teeth, тістер. Goose, қаз. Geese, қаздар. Child, бала. Children, балалар. Mouse, тышқан. Mice, тышқандар. Sheep, қой. Sheep, қойлар. Fish, балық. Fish, балықтар. Deer, бұғы. Deer, бұғылар. Ағылшын тілінде әрқашан көпше түрде тұратын зат есімдер бар. Олардың жекеше түрдегі формасы мүлде жоқ, олар әрқашан көпше түрде тұрады. Олар scissors, trousers, jeans. Осы сөздерді тек жаттап алу керек. Каналға жазылыңыздар, астына пікір қалдырыңыздар және лайк басыңыздар. Рахмет!